Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі біздің тақырымыз 1822-24 жылдардағы реформалар. Зерттеу сұрағы. Неліктен 19 ғасырдың 20 жылдары жылдарында Қазақстанда әкімшілік реформалар жүргізілді? Оқу мақсатымен таныстырып өтсек. Бірінші мақсаты патша үкіметі реформаларының нәтижесіндегі әкімшілік аумақтық өзгерістерді түсіндіру. Екінші мақсаты дәстүрлі қазақ қоғамында өзгерістерді өткен тарихи кезеңдермен салыстыру арқылы анықтау. Бағалау критерийі 1822-24 жылдардағы реформалардың қазақ қоғамы мен тұрмысына әкелген